Балалар, көңіл күйлерің қалай? Жақсы. Жарайсыңдар. Жақсы ұйықтап, жақсы демалып келіңдер ма? Ал енді біз бар зейінімізді неге бұрамыз? Сабаққа бұрамыз, Балалар, мақал, мәтел туралы айта кетейікші. Мақал дегеніміз не, мәтел дегеніміз не, сендерге кішкене түсіндіріп кетейін, Мақал дегеніміз халықтың өмір тәжірибесінен туған, тәрбиелік мәні бар, қысқа да нұсқа айтылатын нақыл сөздер. Ал мәтел дегеніміз ойды толық аяқтамайды, бірақ астарлап жеткізетін нақыл сөздер. Мысалы, мақалға мысал келтірейін. Еңбек етсең ерінбей, тояды қарның тіленбей дейді. Балалар, жалқау болмауымыз керек, еңбек етуіміз керек. Ал мәтелге мысал келтірейін. Тіл тас жарады, тас жармаса бас жарады дейді. Тілімізбен абай болуымыз керек, жаман сөздер айтпауымыз керек, жақсы сөз сөйлеуіміз керек, Осы мақал мәтелдің маңызы, бұл баланы біз не істейміз? Тәрбиелейміз. Балалардың ой өрісін дамытамыз, және көркем, әдемі сөйлеуге жетелейміз, тәрбиелейміз, балалар? Сол үшін балалар, мақал мәтел дегенді үнемі жаттап, айтып жүруіміз керек. Жарайсыңдар. Ал балалар, сендер күніге мақал мәтел жаттап жүрсіңдер ғой? Айта қойыңдар, кім мақал мәтел айтады екен? Ал қазір айтамыз. Оқу өнерінен құдық қазғандай. Жақсы, тағы да бар ма? Тошу айтады, тошпан күлдіру айтады. Жарайсың. Тағы да кім айтады? Ильяр. Сабыр алтын. Сабыр түбі салатын. Тағы да бар ма? Жақсы. Кәне, Елен айта қойшы. Отансыз адам ормансыз болу. Жарайсың. Аяулым. Білегі күшті бірді жығады, білімі күшті мұңды жығады. Ұстазда шәкірт өзі, оқусыз білім жоқ, білімсіз күлім жоқ. Қына тасқап дейді, білім басқап дейді, алтын алма білім ал. Молодец, жарайсың. Кеттік. Тағы да кім айтады? Тағы Айжұлдыз. Өнер алды қызылды, көз қорқақ қол батыр. 100 теңге болғанша 100 досым болсын. Жарайсың, жақсы. Ал тағы да кім жалғастырады, балалар? Ал Айлин. Қыз өсе елдің көр, қыз өсе жердің көр. Жақсы. Тағы да Ульяна. Отан. Отбасынан. Отбасынан башталады. Алтын көші бөлікче. Ел іші. Ел іші. Алты бешік. Жарайсың, жақсы. Тағы да Аслан. Асыр ойнаған озат, доп ойнаған тоза. Еңбек етсе еңбек, туады қан тіленбей. Жарайсың, тамаша. Ал Раяна. Ананың төнім Бала. Баланың төнім далада. Жарайсың, жақсы. Айша. Құс қоқақ көбатын. Аны. Жақсы. Тағы да үлкенді. Өтеді Сыла. шиуа, бады қуа. Жақсы. Милана. Анамның көңілі далада. Баланың көңілі. Далада. Жақсы. Тағы да айтасың ба? Бар ма? Омар. Омар қандай мақал мәтел білесің? Бардың жағасы бар, тінісі бардың тынысы бар. Тағы да? Еңбектің наны тәтті, жалқаудың жаны тәтті. Жарайсың, тамаша. Тағы да кім айтады? Алихан. Қол батыр, Көз қорқақ. көз қорқақ, қол Қол. батыр. Тағы да бар ма? Жақсы. Ары қарай Абай. Көз қорқақ, қол батыр. 100 досың. 100 досым болған. 100 досым. 100 теңге болғанша 100 досым болсын. Болды ма? Жақсы. Тағы да Амина. Амина айтады. Отансыз. Отансыз Адам. адам. Орман.
ормансыз бұлбұл. Жарайсың, отыра ғой. Мұхаммед. Өтірік. Өтірік көрген. Даусын шығарбайды. Өтірік көрген. Баспайды, иә? Баспайды. Жарайсың тағы да. Мәди. Еңбек. Еңбек. Береке. Сосын. Жалғастырамыз. Тағы да кім айтады? Ал Дәрия айта ғой. Тыныш. Даусын шығарып айтайықшы. Отан отбасынан басталып, ақыл азбайды, білім тозбайды. Тіл ақылды өлшемі, алтын бесігі, ағаш тамырмен мықты, адам досымен мықты. Бала бар, ұяда не көрсе, ұшады, үреді, қараша. Жарайсың. Тағы да кім айтады? Бағым айта ғой, кәнекей. Балалар тыныш отырамыз, кәнекей. Өшкен құдығына түкірме. Молодец, жарайсың. Мәди. Кітап. Кітап білім бұлағы. Білім. Білім Өмір. өмір сұрағы. Тағы кім айтады? Айсұлтан. Даусын шығарып айтшы, Айсұлтан. Еңбек. Еңбек етті ерінбей, тойды қарын бермей. Жақсы. Отан отбасынан басталады. Тағы да? Ері байды, елі бай. Жарайсың. Ер қанаты ат. Жақсы. Жанали айтамыз ба? Айта ғой. Көз қорқақ. Тұрсой, орнынан тұрып айтсай. Көз қорқақ, қол батыр. Ананың көңілі баладан, баланың көңілі далада. Жарайсың. Тағы да бар ма айтатындар? Кім айтпай қалды? Алихан. Аға суабын, аға суап, ін суабын, ін суап. Жарайсың. Болды ма? Тағы да бар ма айтылмай қалғандар? Кім айтады? Бәріңіз айттыңыздар ма? Жарайсыңдар. Енді балалар, мен мақал айтамын, ал сендер жалғасын айтасыңдар. Жарай ма? Қолдарымыз қойып дұрыстап отырайық. Келесі. Балалар, мен мақалдың бас жағын айтам, ал сендер жалғастырып мақалды аяқтайсыңдар. Содан кейін сол мақалға кішкене түсінік бере кетесің. Жарай ма? Түсіндік па? Ал бастаймыз. Кім айтады? Қолдарын көздерін көтеріп отырыңдар, араларын мен таңдаймын. Жарай ма? Бір мақал айтайын. Денсаулық. Кім айтады? Зор байлық. Тамаша. Түсінік бере кетші. Біздің денсаулығымыз мықты болса, біздегі ден бай адам боламыз. Тамаша, жарайсың. Келесі мақал. Бірлік болмай, тірлік болмас дейді. Ал мақал мәтелін түсінік айта кетші. Балалар тыныш. Біз партада отырған, қасында бір бала жазалай атса көмектесу керек. Жарайсың, дұрыс. Бір-бірімізге көмектесіп, бірлікпен тірлік жасасақ, онда біз нәтижеге жетеміз, иә? Жасайсың, отыра қойып. Арға кеттік. Жаманнан жирен. Илер. Жақсыдан үйрен. Жақсыдан үйрен. Мағынасы қандай? Жамандан жирен. Жақсыдан үйрен. Жаман нәрсені жасамауымыз керек, иә? Жақсы нәрсені не істеуіміз керек? Үйрену керек. Жақсы. Балапан ұшқанда не көрсе, кім айтады? Дария? Балапан ұяда не көрсе, ұшады, қараш іледі. Мағынасы қалай түсінесің? Өйткені мамалар көрек адасуға, бұл дуат, кішкентайлар оған қарап, несі жасау керек. Үлкен болғанда соны өздері жасайды, иә? Ұяда не көрсек біз? Үлкен болған кезімізде сол әрекетімізді жасаймыз, иә? Жақсы тәрбие алсақ, жақсы боламыз, иә? Жақсы. Келесі. Тағы да бір мақал айта кетейін. Тағы қандай мақал бар, балалар? Так, балалар, көз қорқақ. Аяулым айта қойшы. Көз қорқақ, қол батыр. Мағынасын түсіндіріп кетші. Апай бізге көп жаздың десіз, көз қорқақ, қол болса батыр, сон жатыстайды. Жарайсың, өте тамаша. Балалар, шапалар қойыңдаршы. Келесі.
келесі. Еңбек етсең ерінбей. Айсұлтан? Қоя. Ерінбей, қояда қарынсыз. Мағынасын айта кетші. Мағынасы, біз білімді болсақ, қарымыз тоқ болды. Жарайсың. Жақсы, тамаша. Шапалақ ұрайықшы. Балалар, бүгінгі мақал мәтелдерің өте тамаша, жақсы айтылды. Өз ойларыңды жақсы керемет етіп айттыңдар. Жарайсыңдар балалар. Күн сайын осылай мақал мәтел жаттап, ұмытпай жүрейік, балалар, Иә. жарайсыңдар.